Қанша бағасы екі тананың аға? 120-дан деп тұр. 120-дан. Анау сиыр ше? Аналардың бағаларын білмейсіз ба? Приблизительно былай ма? Ау? Ат базары ғой. Ютубта. Мінекей бұзаусыз сиырлар үшеуін 250 мыңнан сұрап, саудасы бар. Саудасы бар 250 мыңнан сұрап жатыр мінекей. Маған 140 мың теңге сұрап жатыр мына қара тана. Сатам дейді 140 мың теңге дейді. Мына бұзаулы сиыр, мына бұзауы, ана сиыр, мына бұзауы 260 мың теңге деп жатыр. Бірінші тума екен мінекей. 5-6 литр сүті бар дейді. Азанда кешке. 6-7. 6-7. Аха. 165-тен мінекей бұқалар. Мінекей. Мінекей бұқалар 165-тен. Тұрып жатыр өзі. Видеоға түсіріп жатқанын көріп тұрып жатыр бұқалар. 165 мың бұқалар. Мағаден. Мына таналардың бағасы бөлек қой, ә? 200 мың. Таналар 200 мың теңгеден болып кетті ма? Таналарға 200 мың теңгеден. Қымбат Тараздың базары, кемең. Тараздың базары қымбат, мал да қымбаттады. Е, субханалла. Мінекей. Өздеріңіз көріп тұрғандай бір қатарға барып бүгін мал, бүгін мал аз. 230 мың теңге мынау сиыр мінекей. Бұзаусыз. Қанша көке тоқал сиыр, қанша тоқал сиыр? Қанша тоқал сиыр? 230 деп тұр. 230 деп тұр, кемі бар, иә? Қанша болды көке анау тоқал сиырыңыз? Қанша болды? Жатып қапты, иә? Шашағын қойдым. Қанша болды бағасы? Шашағын қой шешесіз. Қанша болды? 130 болды. 130 мың теңге болды ма? Ош. Ош. Тұрғысы да келмейді, одан жақсы, не? Күн ыстыққа дато жатқаннан тұрғысы да келмейді. 130 мың теңгенің несі. Бұқалар қаншадан бұқалар көке? Сатылмайды олар. Қаншадан бағасын айтып жіберіңізші? Білмейміз, мен емес. 23 бұқа 325 мыңнан бір бәле деп әңгімелер кетіп отыр ғой мына жақта. Субханалла. Мінекей мынау бұқалар. Енді бұның бастапқы бағалары енді былайынан айтсақ, приблизительно базар бағасымен айтатын болсақ, 220 мыңнан 200 мыңның төңірегі, 190 мыңның төңіректері ғой шынымен бағалар. Қанша кетті? 25. Қанша 25? 125 мыңға кетті. Көке, бұқалар қаншадан бұқалар? 280-нен семіз бұқалар екен мінекей, 280 мың теңге дейді семіз бұқалар. Мінекей, 280.